Assalamualaikum, kurmetli ağayın kalaysızlar. Tak, yendigi videolarımız sınav aukciondan. Dillerden de alğa bolat. Dillerdin özü osa aukciondan alıp, diller sağa koyup, süyüp satat da. Negizi aukciondan alğan, öte выгодно. Basında osadan bastağımız o negizi. Sol men astındağın Nurlan, Dulat, Murat, bär o şerden körüp jürüp, üyrengen ya kalay eken. Енді жүріп аралап көрсейін. Бүгін біздің үш машинамыз бар ойнайтын. Соната, екі Соната, бір Грандео. Мына жерде міне ол көліктердің бәрін тексереді, көреді. Көреді, ақауын бәрін жазып қояды, соған қарай машинаны аласың. Ұрылған, соғылған, бірақ катализаторға тиіспейді ондай нәрсеге. Грузия сияқты да. Көліктердің сапалары өте керемет, өте жақсы сақталған да. Сөйлемін. Енді қазір Қытайда, Қытайдың өзінде барған кезде, Қытайдың өзінде мен Қытайды аралап жүрдім ғой, ол жерде реклама жасады, көрдік. Бірақ былай қарасаң, Қытайлар өздері мынандай машиналарға мініп жатыр да. Основном ақшасы бар адамдар. Ал бізде қазір Зикр мен анау көп қой, аттар көбейіп кетті ғой, сондай машиналар мініп жатыр. Екі жылдан кейін енді көрерміз қандай болатынын. Бірақ екі жылға дейін мыналар уже қанша жыл болды, Kia Carnival танимыз да, ескі машина. И санатаның келатқанын Хундайдың әлі білеміз да. Соған қарай бұлар уже өзінің уақытын бәрін берген да. Бұған сенуге болады. Енді Зикр бар, жаңағы Чанган бар, Манган дегендер бар. Оларды әлі біз бір 2 жыл, 3 жыл мүмкін көрген жоқпыз. Қандай болатынын. Ертең өз уақыт көрсетеді, ояқта да өшеді ғой. Сондай сияқты. Мен Қытайдан көрген кезде сондай болған. Мына саната примерно 9 жарымнан газдары, 9 жарымнан 10 миллион 500-ге дейін барады бізге подключ. Бензиндері 10 жарым, 10 мен 10 жарымның арасында, 11-ге дейін комплектациясына қарай. Жүр. Мыналардың трак дейді ма, Chevrolet трак дейді. Әйел баласына өте керемет. Бұл да осыларды сұраныс аз да берді, бірақ бағалары арзан. 17-ші жылға бізге 6-6 жарым 7 миллионға барады. Палисаттар 21-лер қазір бағалар түсті. Алдында хит еді, 26 миллион, 28 миллион еді. Қазір 21 полный комплектация каллиграфияны 21-22 миллионға апаруға болады. Қара қандай баға түсіп кеткен. Мынау каранда. Бексұлтан бір Павлодарда бір орысқа осындай каранда әкеп берген еді. Соған отырып алып, мә, каранда жақсы екен, каранда жақсы екен дейді. Бұл да кезінде карандаларды өте каранда деген бізде болған Samsung-тың ішінде. Бұл да арзан болады. Бұл да бір 67 миллионға жоқ. 7 миллионнан жоғары. А? А, символи ма? Бірақ эмблема сол. Бүгін Астанадан ойнадық, полный комплектация. Бензин 10 жарымға дейін барады екен. Бірақ комплектациясы өте жақсы. Фараларын бәрі умный фара. Ұтылып қалдық, аламадық. Так, жүр. Мына 2 литр турбо, американский зорканың несі ғой, дизайны 2 литр турбо. Иә, крыша панорамасымен жағдайы жақсы машина. Мынау енді Genesis, мен неде айдап жүргенім көріне. Бізден осы жақтан заказ алсаңыздар, достар, өте керемет. 19,5 миллионға түседі подключ. Жүр тағы бір аралайық. Хундай Грандеерлер бензиндер, бұлар бір 14,5-нан 15 миллионға дейін барады. 2,5, 3,3, 3 литрлігі бар. Иә. Кона да, а мынау міне 6,5 7 миллионға, 7,5 миллионға жағдайына қарай. Осы жақсы ғой? А? Трак қой, трак. Трекс па? Аттары Трекс екен өздерде. Так, енді біз білетін тағы қандай Kia Seltos. Kia Seltos тоже танып қалған. Бұл да әртүрлі бағада болады. Бұл да 12-13 миллион көлемінде болады. Иә. Енді жағдайына, комплектациясына қарай. Бұдан Kia Carpet. Бұл да қатты осыған. И жаңағы біз айтқан Соната бар ғой. Сол екеуіне сұраныс қатты, өйткені Қырғызстан алып жатыр, Қазақстан алып жатыр.
Ya, ülkenin bunlar kadar Camry'nin orun Camry 50'den 55'in orun joy vardır da. Bağasını görsen 5'ini görüntü vardır. Bunların bağası. Bunlar da mı 12 milyon benzinleri 2 litre turbo 5 orunluk Kia Sportage 19 yılı. Bunlar 12 milyon 11,5 milyonga olsa da patkış barat. Ya sonunda bu barat. Bu 1, 2 litre koy. 2 litre benzin. Bunun utiliz boru 605 tenge. Malar 4 milyon нан жоғары Morning, Kia Morning. Так, Avanti, мыналарда 6 миллион, 5,5 миллион, 7 миллион, осындай болады. Hyundai Avanti, бияқта Avanti, бізде Elantra. Бензинде, газда бар бұны. Міндетті түрде сіздерге қандай машина керек, соны жазыңыздар, соған қарай. Любом случае 500 мың болса да арзан. Мысалы, сіз қазір кешігіп жатсыз ғой, ойланып жатсыз. Алайын ба, алмайын ба, қалай болады, не болады дегенде басы істейтін, ақша істейтін адамдар, перекупщиктер болсын, солар осыны алдыртып сіздерге сатып жатыр да, үстінен миллион қосып. Сол сияқты ғой. Сонда өз жеке айдайын десеңіз, сізге арзан түседі көлік. Қорқатын ештеңесі жоқ. 21-ші ғасыр уже қанша 10 жыл болды ғой рынокта жүргенімізге. Осы рынктың атасы болдық қой. Мынау касемдерде бензин газы бар. Бұлар да примерно 13-14 миллионға келеді подключ. Одан кейін Kia K3 бұл да бұл жылдары жаңалау Kia K3 дейді. Бұл да бір 10 миллионның ар жақ бер жағы. Тағы да Genesis енді сұрамайтын бар. Бұл өте жаңағы керемет көлік. Біздегі S-класса Mercedes-тер сияқты. Бұлар 30-дың үстінде болады, 30-30-дың үстінде болады. Иә. Есігі. Вишневый цвет екен. Мынау өте мен полный комплектация өте дұрыс енді керемет екен да маған қатты ұнайды Genesis өзінде Genesis бірақ та Cezanne мынау кроссовер болған соң өте керемет иә япсында Так, енді қалған нәрселерді комментарға жазсаңыздар болады. Kia Bongo дейді, қала Дельник дейді, StarX бар. Көп қой машинаның түрлері көп. Өшірдене Mercedes-тер, мынау Spark-тар бар мысалы. Қыз балаларға енді айдайын деп жатқан Grandeur бар. Сырымно бұл жерден біз түсіріп жатқан жерімізден арзан алуға болады. Мына Chevrolet Spark без ключевой доступ. Енді қыз балаларға енді бастап айдап келе жатқандарға осымен үйрен кейін сатып басқасын ала беруге болады. Так. Маған жазыңыздаршы, комментарға жазыңыздар, болмаса звондаңыздар. Осы стрелканың түбінде, YouTube-та стрелканың түбінде телефон нөмірі болады. Жаңағы Әділет бар, Бексұлтан бар. Ұлықбек деген сол жігіттерге хабарласыңыздар, сіздерге есептеп береді. Берген мынау жаңа осыны алды. Мынау 20-шы жылғы Саната газбен охранада жасалған. Машина охрана, служба охранада жасайды. Соның өзі специалияға шығарған соң осы жаққа аукционға әкеліп сатып жатыр. Мынау 7 миллион вонға алынды. 7 миллион вонға алынды. 7 миллионға алынса бізге қаншаға барады? Примерно 8 миллионға барады. Примерно 8 миллионға мынау осындайды алуға болады. Бұның бір жағында берге көрсем. Төбесінде мына жағында мигалкасы болған, ол іздері тұр. Одан кейін аш үшін. Мына жағында мына орындық жоқ. Жерде дәу аппарат тұрады. Иә. Осындай кілтпен
Простой, самый простой. Осы пробега 300 мың сондай да? 390 мың. 400 мыңдай ғой енді, в общем. Осындай машина, әл бұл миллион жүреді бұл машина. Бұл жатты десе қызық болса, осындайға жаза кетіңіздер. Арасында шығады ғой енді. Біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. Сантафелер, Сантафелер 2 литр, 2 литр бензин, 2 литр бензин Сантафелер бізге 11.5-12 түседі. Я 11-11.5 түседі Сантафе. Бұрынғы 19-шы жылғы кузовтар. Так, Леганза. Леганза Шымкент жақта жақсы дейді. Шымкентте дамыған. Өте о, Леганза деп, ну, Леганза, баяғы Леганзаны айтып кеттім мен. Леганза емес, Грандеур. О. Ал дейді. Грандеур. То, кешіресіздер. Грандеур. Леганза деген Дайва Леганза. О, мен сол кезде 2006-та 7-те бастаған кезде Леганза еді сол кезде. Мынау Шымкенттегілер көп таниды, өйткені бұл 70-тің орны, 70-ті менсінбейді. Өте керемет жүрісі, түрі де өте BMW-ға ұқсайды да, алды қара дизайн. Бұлар да примерно 11.5-11-ге дейін болады подключ, бензиндері 3 литр. Так, одан кейін Соренталар, Соренталар бензиндері 15 миллион, 14-21 жылылар, 14 миллион 500-800-ден 16 миллион аралықта 2W-да бензиндері. Так, Морникті айттым, Авантаны айттым, танистар. Ондай үйіналар міне 9 жылы жаңалар болса, кішкене қымбаттау болады. 9.5-10.5 миллионға осылар барады. 9.5-9-ға портерлер. Менде холодильниктер тұр. Шымкентте алсаңыздар болады. Старикс бар, осындай Карнивал. Енді көп қой көлік көре берсек. Мынау Кадеев деген, бұл өте S-класс Кадеев. Кавойсынан кейін шыққан. Енді бұл өте ауыр, өзі ауыр, ақшасы да ауыр. 3-ші бар, 3-8-і бар. Иә. Мұны енді примерно білмеймін, өзім ақтап көрмегем, бірақ айдап жүрген адамдарды көрдім. Иә. Арзан көліктер. Тағы ана арзан көліктер бар еді, солар көрсетейін деген едім, жаңағы 6 миллионға баратын. Ол Таната, ол Кузовта жоқ екен. Асылында андай Капиаттар тағы да. Мына Капиаттар 11 миллион, 10.5 миллионға дейін барады. Сүйегі таза, бірақ бір деталь, екі деталь крашенлар болады. Бізде хейт қалған ғой, не крашеный, не битый деген. Жазым болса, өзің сырып алатында соны крашен болып шығасың, оның сыры оның бағасы түседі ғой мысалы. Сол сияқты хит тастап алғанымызда, хит тастап алғанымыз и соған берілмейді да. Ал бұл жерде ондайға, Кореяда ондайға жатпайды. Мынау краска болса, краскіні краска дей береді, баға түспейді ондайдан. Бұларда енді ұрып сүйегі майысса, сонда бағасы түседі да. Ол сонда заңға жатады да. Енді кішкентай сызыққа бола машинаны порт етуге болмайды ғой. Соны бажырайтып қап қара сырылғанды жүрмейсің ғой, сол соны краскілейсің. Сол сияқты нәрсе айта кететін. Одан кейін так, Грандеурды айттым. Мына мүйіздің қара, мүйіздің қара. Чарльстер не шығармайды, клей екен ғой. Осында мүйізді алып, мүйізді алып, тағы мүйіз шықты деп тағы алып жүру керек қой бізде Қазақстанда. Әй, сайдан, әй. Кеттік кеттік. Одан кейінгі, біздегі любительдер, жаңа танып қалған, блатной болатын деген, міне, Lexus. Міне, осы Lexus-терді алуға болады, осыларды апаруға болады. Бұларды мен есептеп көрдім, 12 миллионға дейін, 10.5-нан 12 миллионға дейін болады екен осыларды. Қандай гибридтен қорқпаңыздар, ES, ES 300 комплектациясы да жақсы. Қараңыздар. Иә, комплектациясы да жақсы, өздері де жақсы. Жылын айтамын қазір, бағасын айттым ғой,
Bırak unutmanızdır, Oğuzhan tapsırıp geliniz ötkeni Gruziya'dan almaya koyunuzdur. Oğuzhan Koreya'dan alsanızdır. Öte orında bulat diyen. Kadai tam kayırılığı eken. No, 17 yılga. 17 yıl. 17 yılga. 17 yıllar kişine kımbat da olup. 14-15 yıllar. Bizge janağı 10 milyon, 12 milyonga gelet. Unutmanızdır. LX 300, ya 350 de var. Kaysı gerek, son komentarga yaza getiriniz, değil mi, dep turdu. Ha? Ha, yes. Yes, ya. Yes, ya. Yes pen GS. Так, Sorento мынаны өткенде биз жибердик. Айгерімге, Шымкентке 12 миллион 400 кеткен. 19 жылғы өте керемет 7 орындық таптырпайтын машиналар. Катриді айттык. Одан кейін жаңағы сіздерге 6 миллиондық, 5 миллиондық машиналарды көрсетейін десем, бұл аукционда жоқ екен, басқа аукциондарда бар. Соларды көрсеттім. Міндетті түрде көрсеттім. Солар десетіне барады. Оны біз тағы да екеуін алып қойдық. Мерседеске қызығатындар болса, мына Мерседеске. Mercedes в Африке, Mercedes дейді. Артын отыр. Бұның екі варианты бар. Бізде енді дизель жаман ғой. Дизельді орыстар сатып аламыз. Орыстар алып жақсы алады. Орыстар жақсы алады. Қымбат машинаның кілтін берме деген. Өлмепті ғой, мен оталда бір көрсетейінші дегенмін. Бас күтіп тұрмыз тормозды. Аккумулятор. Мынандай машинаны қарасай, әшейін қарамайды. Дато. Өте керемет. Осының бензині бар, дизель де бар. Дизель бізге болмайды, бензиндерін алсақ болады. Осында комментар жаза кетіңіздер. Жақсы жағдайлары. Бұлардың да таза машиналары бар. Міне, таптым, біреуін таптым. Осының 16-шы жылғыларын, 16-шы жылғыларын, 16-шы жылғы бензин газында жаңағы 6,5 мен 7,5 аралықта апарып беруге болады. Міндет түрде қорпасы ақшаң болса, мысалы қазір бізден сөйлесіп жатамыз ғой, реально аламын деген адамдар келеді, саудаласып келісіп машиналарды алып жатыр. Обязательно көрсем, қай машиналарды 7 миллионға алғанбыз, қай машина 6 миллионға баратын. Міне осындай копейттер, 16 жылғы копейт. Әлі, бірақ ол комплектацияны қолданбаймыз да ғой. Мысалы, пуш старты жоқ, кожен салон бірақ. Пуш старт жоқ, монитор жоқ. Оның бәрін қолданбаймыз ол. Мен айтайын дегенім да. Сондай сияқты, міне осы машиналардан сұрақтарыңыз болса, осылар міндетті түрде барады. Смело жазыңыздар, смело звондаңыздар. Соңыра. Осыған пар, саната бар. Сол саната, ол да 6,5 мен 7 миллион арасында бар. Енді не үшін, ондай деп примерно айтып жатқан 6 миллион мен 7,5 миллион аралықта. Өйткені пробегіне қарайды, машинаның состояниесіне қарайды, бір-екі деталь крашынына қарайды, ұрылмаған, соғылмағанына қарайды. Вот сондайларға қарап, бағалары өзгере береді. Түсіндіңіздер ғой, түсінбесеңіз де тағы сұраңыздар. Так, енді газбен наларда жақсы өтіп жатыр. Наларда газбен сол 8-де 8-ге газбен болады. Тауып бер десеңіз де тауып бере аламыз, осындай санаталар. Иә. Тусандардың ескі вариантын, ескі осы 19 жылларды жаңа аукционнан көрдік. Біз примерно есептеген кезде 9,5-ға, я, деке? А? 9,5-ға бар. Қанша? 10 миллион қалынды ғой, мысалы. 10 миллион қалынды. Примерно 9,5, 8,5-ға, 9,5-ға дейін осы. Примерно сонды уақыттарға алу болады. Жаңа копиятты айттық. Genesis. Ол да жүр тағы да көрек. Одан кейінгі
любом случае. Енді грузовой машина бар, басқалары бар тағы да. Көп көп машина бар аукционның ішінде. Одан кейін мынау Now Grandeur бар. Натурындегі. Бұлар да 14-15 жылғылары. Бізде мысалы 7 миллион тұрса, 6 миллионға дейін барады. Жақсы сценарийлары. Енді ескі дизайны. Оны айта кетейін. Одан кейін Malibu'nun 1-4'leri var eken. Onlar da 7 milyonga barat eken osunday. Malibu da korkatın maşın emes ko 1-4'leri var. Kızık bolsa aytıñızdar. Osı da 7.5-7 milyonga deyin barat. Onu da bir izet dep kör. Endi sizler surasañızdar, biz soğan qara izdenemiz da. Surasañızdar izdenemiz. Al sizler suramaysızlar jaña. Alsan bilet ja komentarlarda oqsam saylawdıñ qolı qımbat, saylawdıñ dawısı nanday dep. Senin koluna ne gelet sol komentarda osunday nerse jazgandan gör de. Uşu özün tirligin istep osunday birewge osunday kızmet kısay kaytya ba. Sonday jazatın adamdarga aytıp atkanda bul sözdü. Maşinan almay jatıp, körmey jatıp sonday sözün kerek jok dep oylayım da. Mın Kudayga şükür. Osı onun kaltasına, klientlerin kaltasına payda akelip barıp osı kızmet kılıp jür Kazakstan'da. A sen ne istep atsın? Састы отсын комментарийден. Сол сыякты ғой. Так. Мандай Серата. Серато бизде Серата айтпашы. Сератан тапарга болот айтпашы. Осы 6 миллионга точно барат. Базовый комплектация болса точно барат. Буны обязательно зерттеп тагы да видео түсүрөмүз толук. Бирок осы туралы сурай кетиңиздер, комментарийлер көп жазсаңыздар. Осын бағасына шығарып береміз. Примерно точно барат болды. 6 миллионға. Бар осындайлар. Мен білем. Санта-Фен жаңа айттым. 222. 222. Не істейміз 222? Бағамаймыз ғой бұны. Бағамаймыз. Мінгіміз келеді, бірақ бағамаймыз. Бұны міну үшін жаңағындай комментарға жаман сөз жазғанша осындай жұмыс істеп осындайды міну керек та. Дұрыс па? Так, мен сөйлеске түсіп, мен бұны досым бар, оның ашасы бар, алады. Мінем дейді осындайда. Нани, ассалаумалейкум. Міне сені сұрап отқан 222. Аукционда. Иә, аукционда. Қалай саған? Әшейін сыртынан ұнап жатыр ма? Иә. Міне. Таза неміз. Жылын қазай айтам. Арасында осында сөреске түсіріп қоямыз. Әне досым, көрсей осын. Мынау тұр мен жөнесі сені айтып жүрген. Құдай қаласа біреуін тауып береміз арзанға. Иә? Болмаса S класс мінезін. Сері кішкене ашпайтын сияқты ғой. Иә, ғани. Жүр! Бектолдан. Арасында осындай сөреске түсіріп қоямыз достарымызға. 222 енді басқаша ғой. Одан кейін арзан. Мынау арзан десетін 6 миллионға 5,5 миллионға дейін тақауға болады осыларды да. Газмен бар, бензинмен де бар. Одан қорқатын ештеңе жоқ. Біз Кореяда жоқ қой. Шымкент пен Алматыға барып келгенде барып келіп жатырмыз, запчасы проблема жоқ. Бәріміз әшейін асыға береміз, ойбай деп анау айтты мынау айтты деп қорқа береміз. Ол айтқан адамдар саған келіп мә запчасть ал деп ақша берер ме? Айтшы, өзіңді өзің тыңдамайсың ғой. Біреудің айтқандарымен жүресіңдер да. Сол үшін өзің айтқанмен жүрсең өзің рахат аласың да. Осы өмірден ләзім. Иә, және сіз мынау жаңағы қандай дедің аты? Шевролес трекер дедің ба? Тракс көп айтып кеттім, өйткені нормально біздің көрші елімізде шығарып жатыр запчасттар. Бар, бәрі бар, қорқатын ештеңе жоқ. Кеттік ендігі арзан машиналарды айттым ғой. Жігіттер, өздеріңіздің міне машиналардың бәрін түсірдік. Бұл да бұл 4-5 миллионға келеді. Мынау да арзанда, міне бір литр Kia Rey деген
Bunu bizim Kazak'ın prikolu var ya, vulkanan aksaydı bu. Özde. Bırak şimdi balaşağa turup jıralat. Boy kısa adamlar turup jıralat şimdi. Boy uzun da. Hadi mi? 1 litre benzin. Bunun gazda bu olay başa. Kia Rey деген осылар 4,5 5,5 аралықта барады. Остан көріңіздер. Мынау Яндекске неге өліп кетеді ғой бұған. Енді қалған машиналар бізден, бағалар бізден, бәрін бір сыпыра айта кеттік. Енді керек болса осы видеоны машина іздеп жүрген адамдарға өтініш бөлісе кетіңіз осы видеоларды. Ол кісіге, может, сіздің де пайдаңыз тиеді. Бұл өмірде бір-біріміздің себеппен, пайдамен солай таныс болып, солай туысқан боламыз ғой. Иә. Менің енді ары кекшентай кезіндегі жүрген туысқан, достарым бәрі әркім өзінің өмірін сүріп кетті. Бірақ қазіргі новый нәрсе, мысалы мен Семейде Асқар деген брат бар. Асқар машина алған, уже 4 машина алды. Ол кісі мен қазір туысқан ретінде көрмеген, әлі көрген жоқпын уже. 4 жыл 5 жыл болды уже, иә. Әлі көрген жоқпын. Сол сияқты менің туысқандарым бәрі осы подписчиктерім көлік алады. Ол мен ағайын туысқан болып кетесің. Сөйтіп жақсы араласып кетесің. Сол сияқты ғой енді. Өздеріңіз пікірлеріңіз жаза кетіңіздер. Тағы да қандай Кореядан, оңтүстік Кореяда қандай видеолар керек? Басқа түрінде завод, жұмысшылар, қандай жұмыс? Кореяға келуді енді оны білем, оны бір семинар жасаймыз, құдай қаласа Шымкент қаласында семинар жасаймыз. Кореяға қалай кіру керек екенін кореялықтармен бірге барып сол нәрсені ұйымдастырамыз. Ол бар. В общем, пікірлерін тастап кетіңіздер и видеоға обязательно лайк басып, комментарий жазып, подписка жасаңыздар. Жақсы, сау саламатты болыңыздар.